Келген жеріңе қайта бар. Стоун? Керемет. Ал енді мен саған өзім білетін нәрселерді жаудырам. Біз бар күшімізді салдық, бірақ тым да болған жоқ. Біз оны жеңе алмаймыз, оның қолында зібаржат бар. Ол тым күшті. Қара, біз оны әрқайсымыз бөлініп жеңе алмаймыз. Бірақ біз үшеуміз, сенің күшің, сенің ақылың және менің жылдамдығымды біріктірсек, біз оны жеңе аламыз. Сондықтан да біз осында, ұрыс алаңында тұрамыз. Команда болып. Дәл солай. Бұл біздің сәтіміз. Шайқасатын уақыт. Бұлай айтқан бір түрлі болды-ау, бірақ менің ешқандай да жоспарым жоқ. Тейлз, сенің жоспарың бар ма? Оның әлсіз жерін табуымыз керек. Мен жамбасын ұсынам. Не? Жоқ, жоқ. Дәл мен айтқандай, оның әлсіз жері сол. Олай айтуыңды доғар. Кірпі. Абайлаңдар. Мен оның осал тұсын білемін. Ол мен. Мен оның осал тұсы. Ендеше мен оның назарын аудару үшін барып работниктің жүйкесіне тиемін. Егер оның бар назары сенде болса, біз оның ішіне түркі екеуміз кіре аламыз. Кірпі, сен ержүрек әрі батыл екенсің. Сен құрметпен өлуге лайықсың. Сенің мына әңгімелерің керемет екен, нақыс. Иә, алға. Жарайды, мұртты жігіт. Қалағаныңмен бе? Кел де ұстап ал. Мен сені ұстай алмайды деп ойлайсың ба? Мен сені оңай қолға түсіремін. Келіп, ұстай, келіп, ұстай, келіп, ұстай, келіп, ұстай. Сен өзі қандай ауыр едің? Себебі менің 1,000,000% мықты бұлшықеттерім бар. Тезірек, түлкі. Келіп, ұстай. Сенің бар жоспарлағаның осы ма? Сен одан да өзіңе робот үйін салғың келмейді ме? Робот әйелін жасап ал. Мен адамдарды құлдыққа алып, оларды менің роботтарыма жұмыс істеткізе. Бірінші Гринхиллс, сосын бүкіл жерді, одан соң бүкіл ғаламды. Бәлкім осы да жеткілікті шығар. Сен ол кезде болмайсың. Көз лазері? Шынымен бе? Мынаны қара. Жоқ, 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 жоқ. Қазірден жеңіле сал. Өзіңнен 700 есе үлкен затпен шайқасу қиын емес пе? Сен мені жеңе алмайсың. Мен ең күштімін, ақылдымын. Және бәрін көремін. Сенің әдемі роботыңда ақау бар сияқты. Мен мұндамын, мен мұндамын, мұндамын. Мұнда, артыңда, алдыңда, артыңда, жаныңдамын. Мұндамын, мен мұндамын. Мені алдау мүмкін емес. Мен мықтымын. Мен сені алдаған жоқпын. Жай ғана назарыңды аудардым. Работник, мен де тағы да бір голограммамын. Бәрібір іске аспайды. Сен менің не істей алатынымды көресің.